Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгінгі сауат ашу сабағында өткен сабақты жалғастырамыз. Сабақтың тақырыбы бас әріппен жазылатын сөздер. Бүгін сабақта сіздер мәтіннің мазмұнын тақырыбы иллюстрация бойынша болжайсыздар. Түрлі жағдаяттарды этикет сөздерін қолдана білесіздер. Бірінші жаттығуға назар аударайық. Мәтінді оқып шық. Адам құсбегі. Оның аң аулайтын бүркіті мен тазысы бар. Бүркітті қолға үйретіп, оған ақ сұңқар деп ат қойды. Мен тазыны ақ төс деп атадым. Ақ сұңқар мен ақ төс маған ұнайды. Құсбегілік спорт түріне жата ма? Құсбегі сөзінің мағынасын сөздіктен қарап біліп ал. Қарамен берілген сөздер неліктен бас әріппен басталып тұр деп ойлайсыңдар? Өткен сабақтағы ережені есімізге түсірейік. Хайуанаттар мен үй жануарларының аттары бас әріптен басталып жазылады. Сондықтан мәтіндегі қара сөздер бас әріппен жазылған. Мысалы, тарлан, құт жол деп атаса, оның барлығы бас әріппен жазылады. Келесі, мәтін мазмұны бойынша сұрақ қой. Мәтіндегі негізгі ойды айтып көр. Қарамен берілген сөздерге сұрақ қой. Олар неліктен бас әріппен жазылған деп ойлайсыздар? Жауабыңды төмендегі ақпаратпен салыстыр. Есіңе сақтап ал. Адамның және жер су аттары бас әріппен жазылады. Мысалы, Досан, Қарағанды, Балуан Шолақ спорт кешені. Екінші жаттығу. Жұмбақ өлеңді көшіріп жаз. Іледе бар жайықта жоқ, түйеде бар балықта жоқ. Бас әріппен жазылатын сөздерді тап. Неліктен солай жазылатын түсіндір. Бұл жерде бас әріппен жазылған сөздер іледе, жайықта, түйеде, балықта. Ал қалай ойлайсың? Осының ішінде барлығы бас әріппен жазылған сөздер сөйлемнің ортасында кездессе, бас әріппен жазыла ма? Іле де және түйеде деген сөздерді салыстырып көр. Қайсысы бас әріппен жазылатын сөз? Үшінші жаттығуға назар аударайық. Берілген әріптерден басталатын жер су аттарын ата. Бұл жерде қ және т әріптері берілген. Осыған байланысты жер су аттарын атап жаз. Төртінші жаттығу. Өлеңді жатқа жаз. Өзенге кер жағаға шешіне сап бәрі де. Болат сағат танада жүзіп барды әріге. Өлеңді жаттамасақ, онда дәптерге орындап жаза қойыңыздар. Мәтінмен бүгін мәтінмен жұмыс істедіңдер. Бас әріппен жазылатын сөздерді білдіңдер. Өлең жолдармен жұмыс жасадыңдар. Олай болса, бүгінгі сабаққа өзімізді бағалап жіберейік. Егер барлығын түсінсеңдер, бас бармақты енді түсініп келемін. Екінші саусақты түсінбесеңдер, үшінші саусақты белгілеңіздер. Осымен сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.